Антана және бетуге тұрсып көрді. Қарымта шабуылға бірақ пас дәл берілмеді. Екінші тур аясында Ордабасы командасы сырталаңда Ақтөбеге Атырауға қарсы ойнаған еді. Кешірім сұраймын және Жоу Пауло, Пауло. Тағда бұрышта іспеттес ойын болды. Жолдастық кездесу деп айтуға да келмейді. Лука Гадрани мүмкіндік беріп қойды. Ордабасы ойыншылары қазір. Қайрат команда. Вел дуэль с Сергей, уже там курсирует Сергей Малый. Подача следует в штрафную площадку. Футболист Хайрата первый на мяче. Здесь есть подбор. Лавро Цвек. Мяч потерял. Очень хорошо включился в эпизод. Атлет Садыбеков. Передача вперед. Дальше Ибрахим Халил. Разгоняет атаку. Передача через Вячеслава Швырева. Швырев справа есть два партнера. Слева есть один партнер. Жуау Пауло с мячом. Пауло! Наносит удар. И Бекхан Шайзада спасает свои ворота. Во Пауло. Причем не самый такой явный, казалось бы. Подача высокая. И здесь очень опасно. Это гол. Атлет Садыбеков забивает после этого стандартного положения. Вот так. Такая серия у атлета Садыбекова хорошая. Сейчас запущена. Совсем недавно он забил. На первый взгляд. Ну вот повтор нам бы более детально увидеть, что произошло. Да. Вот так вот вытянувший. Алып тенел Ордабасы ойыншылардың барлығы қарсыластың айбалағына келді. Асхат Тағыберген. Яқшыбаев арқылы. Яқшыбаев. Асхат шеберлікпен орындап еді қазір. Сетті. Бас төреші Даниил Устименконы көрсетуде. Бекер емес. Устименконы есеп өзгереме. Кім тебеді қазір Асхат Тағыберген. Асхат Тағыберген. Жойқын. Өте қиын. Қателік. Қателес Тордабас ойыншылар. Оймен келіспейді ал Қайрат командасы қазір екінші. Голда салып кетуі мүмкін өте қауіпті шабуыл. Соққыны көреміз бе соққы. Орындалды тағда Садыбеков. Жоу Пауло. Пауло! Есеп 0-де 2. Міне осы гол. Қандай тамаша соққы. Қақпа бағанасына тиіп барып кірген екен доп. Бекхан Шайзаданы айыптау қиын бұл жерде. Мынадай соққы әдетте голға. Қорғаушылардың өзі шабуылға араласуға дайын тұр. Малы Ерланов және Пластон үштігі. Яқшыбаев. Яқшыбаев. Яқшыбаев оң аяғымен пас шығарды. Дембо Дарбо. Дәулетте пас шығара беруге болады. Өйткені Всеволод Садовский және Дембо Дарбо бар. Немесе пас шығаруға да болады. Қашықтық алыстау сияқты. Сондықтан пас шығарған дұрыс шығар. Жоқ. Қақпаға соққы. Есеп 1-2. Яқшыбаев. Яқшыбаев. Ордабасы жанкүйерлеріне үміт сыйлады. 84-ші минутта. Есеп айырмашылығын қысқа кейінірек анықтаймыз. Алдымен мына бір голды қайталау арқылы көрейік. Өте әдемі голдар салынуда бүгін. Яқшыбаев және Жоау Пауло. Қайсының голы бір ғажайыптың болатынына сенеді әлі бұл ойында. Яқшыбаев. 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 Міне. Опық жеді Яқшыбаев. Алаң ортасында бұлай ойнауға меніңше болмайды. Кешірді қазір Қайрат командасы. Қақпа маңдайшасына тиді доп. Есепті бірде шығатын мүмкіндік еді. Зариядан өтті. Ары қарай пас бермеді Яқшы. Элдер Сантана. Сантана өтіп кетті. Малыдан Сантана. Қайрат командасы үшінші гол. Дайшасына тиді беріліп. Мына жерде енді Труфанов қалай